Шымкенттегі мұз сарайында шорт-тректен жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты басталды. Байрақты бәсекеге еліміздің 10 облысынан келген 128 спортшы жүлделі орындарда сарапқа салуда. Ал Шымкенттен 7 спортшы сынға түседі. Жас спортшылар мұз үстінде 2 жас ерекшелігі бойынша 5 қашықтықта сынға түседі. Соңғы жылдары спорттың бұл түріне деген жастардың қызығушылығы артып келеді. Оның үстіне қысқы спорт түрінің де өзге сайыстарға қарағанда ерекшелігі көп. Сайыс барысында шымкенттік спортшылар жақсы нәтиже көрсетуде. Шымкент қаласында қысқы спорт түрдің жағдайы бізде бір 8-ші қысқы спорт түрлерінен мектебіміз жұмыс жасайды. Ол бұл мектепте спорт алт түрінен 547 спортшы осы қысқы спорт түрлерімен айналысуда. Біздің спорт түрлерінен жағдайымызға келетін болсақ, өздеріңізге белгілі, қазіргі кезде мынау еліміздегі мынау спорт саласының ең үлкен шыңы олимпиада ойындары аяқталуда. Оған біздің шымкенттік Шерзат Қашырбаев деген спортшымыз фристайл спорт түрінен қатысып қайтты. Енді өкінішке орай жолы финалға шыға алмады, бірақ та ол 19 жасар, одан біз үлкен үміт күтеміз.